Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков, армысыздар. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында 2600-ден астам отбасы атаулы әлеуметтік көмек алу үшін табысын жасыруға тырысқан. Тиісті тексеру барысында олар мемлекетке 8 миллионнан астам теңге қайтаруға міндетті. Шет ауданының орталығы Ақсу айолы елді мекенде дзюдодан республикалық турнир өтті. Жарыс Қазақстанның спорт шебері Айдын Аманбаевтың атына ұйымдастырылды. Жезқазған қаласы демалыс күндері жарықсыз және сусыз қалды. Жергілікті жылу электро орталығының қуат тасымалдаушы желілерінде апат болып, салдарынан 92 мыңға жоқ тұрғыны бар шаһарда жарық пен тіршілік нәрін тарату тоқтады. Электр қуаты болмағандықтан үйтас, айдос, насос бекеттері жұмыс істемей, қысымның жоқтығынан ыстық су мен ауыз су тарату мүмкін болмай қалды. Жөндеу жұмыстарынан кейін көпшілікке жарық берілгенімен көпқабатты тұрғын үйлерге тіршілік нәрі жетпей жатты. Әкімшілік тіпті жедел желіні іске қосып, тұрғындарға ауыз суды көліктермен жеткізді. Бүгінде мәселе шешімін тауып, жылу мен су қалыпты түрде беріліп жатыр. Жылу электр орталығындағы апат себебі анықталу үстінде. Еске сала кетсек, осыдан аз күн бұрын ғана тұрғындарды ауыз сумен қамту сапасы төмендігіне байланысты Жезқазған шаһарының басшысы Қайрат Бегімов облыс әкімі Жеңіс Қасымбектен сөгіс алған болатын. Ал терроризм актісі туралы жалған хабарлама берген азамат облыстық психоневрология диспансеріне жатқызылды. 47 жастағы тұрғын қаламыздағы дәмханалардың бірінде ғимаратты жарамын деп көпшілікті қорқытқан. Күдікті тәртіп сақшыларына өзінің қол сөмкесінде жарылғыш зат барын және шамамен 15 минуттан соң жарылатындығын айтқан. Қол сөмкені тексерген полиция қызметкерлері ешқандай жарылғыш затты анықтамады. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Елдің берекесін алып, дүрліктірген азамат психоневрология диспансеріне жатқызылды. Оқиға орнына барлық жедел қызметтер жұмылдырылды. Полиция қызметкерлері мен қол сөмке қаралып, онда ешқандай жарылғыш зат жоқ екені анықталды. 47 жастағы азамат облыстық психоневрологиялық диспансеріне жатқызылды. Қарағанды облысында 2632 отбасы атаулы әлеуметтік көмек алу үшін табысын жасыруға тырысқан. Тиісті тексеру барысында олар мемлекетке 8 миллионнан астам теңге қайтаруға міндетті. Бұл туралы аппараттық жиында облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы мәлімдеді. Сондай-ақ көпбалалы отбасыларға жаңа жылдан бастап жәрдемақының жаңа түрі қарастырылатыны жөнінде де сөз қозғалды. Атаулы әлеуметтік көмек алушылардың табысын тексеру арқылы облыста 2632 отбасы шынайы табыстарын жасырып, заңсыз әлеуметтік көмек алған анықталған. Оның ішінде 77 жанұяға төлем уақытша тоқтатылған болса, 885 отбасына төлем мүлдем төленбейтін болды. Бүгінде 9 миллионға жуық теңге қазынаға қайтарылды. 8 миллионов 957 тысяч теңге у нас возвращено в бюджет. 8 миллион 957 402 теңге бюджетке қайтарылды. 1620 отбасыға қайта есептеу жүргізілді. 29 жанұя заңсыз әлеуметтік көмек алған. 21 отбасыға қатысты жұмыстар әлі де жүргізіліп жатыр. Жаңартылған атаулы әлеуметтік көмек негізінде келер жылы көпбалалы отбасыларға жаңа жәрдемақы тағайындалады. Яғни жанұялық кіріске қарамастан 4 баладан 7 балаға дейін тәрбиелеп отырған отбасыларға 42500 теңгеден 73000 теңге аралығында төлем қарастырылады. Сондай-ақ мұндай балаларды кепілді әлеуметтік топтамамен қамту көзделген. Бұл аз қамтылған жанұялардағы балаларға беріледі. Оның ішінде мектеп жасындағы балаларды ыстық тамақпен мектеп формасы, оқу құралдарын сатып алу мен жол жүру болса, мектепке дейінгі балаларға білім беру балалық тамағы жатады. Ал мемлекет ұсынған жұмыстан бас тартқандар атаулы әлеуметтік көмекті ала алмайды. Шарт осы, тек өмірлік қиын жағдайға тап болған және өз бетінше шығу мүмкіндігі жоқ азаматтар тиісті қолдауға ие болады. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек атаулы әлеуметтік көмек төлеудің жаңа ережелері тәуелділікті толығымен жоюға бағытталғанын айтады. Основной принцип этой модели – государство будет помогать только тем, адамдар мемлекет тарапынан көмек күте бермей, жұмысқа деген қабілеті барлар өз бетінше еңбек етіп табыс табуы керек. Мемлекет кім шанымен көмекке мұқтаж және кім шанымен еңбектенуде осы жандарға көмектеседі. Халық арасында ауқымды әрі сапалы түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Бұл тапсырмалар жұмыспен қамту, ішкі істер саясаты және аудан мен қала әкімдеріне жүктеледі.
Жалпы облыс бойынша атаулы алюметті көмекті 10 мыннан астам отбасы алады. Бұл мақсатта мемлекеттік бюджеттен 3 миллиардтан астам тенге бөлінген. Ал 2 мыннан астам өнердің енбекке қабілетті азаматтары тұрақты табыс табудың орна атаулы алюметті көмек алуды. Айжырқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай облыс әкімі Жеңіс Қасымбек Абай қаласында тұрғын үйлер мен балабақшалар салуды тапсырды. Ауданға жұмыс сапармен барған аймақ басшысы тұрғын үй құрылысы, балабақшалар салу және әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тұрақтандыру сынды мәселелерге баса назар аударды. Бүгінде мектепке дейінгі мекемелерде орын тапшылығын түбегейлі қысқарту үшін жаңа балабақшалар көптеп салыну қажет. Облыс әкімі Абай қаласына жұмыс сапары кезінде осы мәселені көтерді. Жеңіс Қасымбек мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасы бойынша балабақшаларды ашу үшін бизнесмендерді белсенді түрде тартуды тапсырды. Қазіргі таңда ауданда мектепке дейінгі мекемеге кезекте 2000 бала тұрған көрінеді. Жұмыс істеп тұрған балабақшаларда жаңа топтар ашудамыз. Сонымен қатар мектепке дейінгі мекемелер құру үшін қолайлы ғимараттарды босату жоспарлануда. Қазір бұл ғимараттарда мемлекеттік ұйымдар орналасқан. Тағы бір өзекті мәселенің бірі әлеуметтік азық-түлік бағасын өсуі. Облыс әкімі көкеніс пен басқа да өнімдердің құнын бақылау үшін қосымша шаралар қабылдауды тапсырды. Біздің тұрғындар жалақыларының басым бөлігін осы азық-түліктерге жұмсайды. Көкөніс пен картоп бағасы тұрақты болуы қажет және өспеуі тиіс. Сондай аймақ басшысы Шан шаруа қожалығында болып қайтты. Мұнда картоп, дәнді және жемдік дақылдары және мал өсіреді. Астық Қарағанды, Ақмола облыстары мен Нұр-Сұлтанға жеткізіледі. Биыл облыс алқаптарынан 270 мың тонна картоп жиналды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда анағұрлым жоғары. Өңіріміздің тұрақтандыру қорына 2100 тонна жөнелтілген. Бұл қыс айларында көкөніс бағасының өсуіне жол бермеуге мүмкіндік бермек. Сонымен қатар облыс әкімі Таззаимка кентіне апаратын жолды қарап шықты. Аймақ басшысы көктемгі су тасқынын алдын алу үшін, оны күрделі жөндеу өткізу және бекітету үшін жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуді тапсырды. Айжырқын Сесен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Саран қаласында тұрғын үй кезегінде 1300-ге жуық адам тұр. Шаһарға жұмыс сапарымен барған облыс әкімі бұл бағытта белсенді жұмыс жасалу керектігін тапсырды. Сондай-ақ шағын және орта бизнес, қоғамдық көлік және қазандықтардың жұмысы секілді біршама мәселелерге тоқталып шешілу жолдары қарастырылды. Алдымен облыс әкімі аяқталуға жақын 5 қабатты үйдің құрылысымен танысты. Сала мамандары мұндағы жұмыстар мерзімге сай атқарылып, ешқандай мәселе жоқтығын алға тартады. Құрылысшылар бірыңғай отандық өнімді пайдалануда. Бүгінде шаһар бойынша пәтер кезеңінде 1300-ден астам адам тұрған көрінеді. Потенциальный заявители по программе 7-20-25. По этому дому мы собрали порядка 70 человек по 7-20-25. Сондай аймақ басшысы қалан жылумен қамтамасыз етіп отырған қазандық жұмыстармен де танысты. Жылыту құрылғысы 50 жылдан бері жұмыс істеуде. Жеңіс Қасымбек қала активі барысында бұл бағыттағы мәселелерді шешу бойынша барлық шара қолға алынатынын тілге тиек етті. Қазандықтарды көріп қайттым. Бұл бағытта да мәселелерлегі жетерлік. Ғимараттың да тозығы жеткен. 2 жыл ішінде бұдан шығуымыз керек. Келесі жылы жұмысты бастау қажет. Шаһарда инфрақұрылым мәселесі өз шешімін таппай келеді. Мұндағы су құбыры желілерінің 75%, ал кәрі жүйесінің 85%-ның тозығы жеткен. Бұдан бөлек су және жылумен қамтамасыз ету, қоғамдық көліктердің жұмысы, тұрғын үй құрылысы, жолдарды жөндеу секілді проблемалар тағы бар. Қала басшылығы бұл аталған кемшіліктер кезең-кезеңмен өз шешімін табатынын айтады. 2 жыл бойы жобаны жүзеге асырып жатырмыз. Жалпы құны 1 миллиардты құрайды. Қаржыны бөліп-бөліп беруде. Осы жылы 328 миллион теңге бөлді. Желілерді қалыпқа келтіру барысы әлі де жалғасын табуда. Біз қолдан келгенше мердігерді жеделдетіп жатырмыз. Жоба аясында желінің 35% ғана жөнделеді. Қосымша қаржы қарастыру мүмкіндіктерін көрсеңіз деймін. Су жөнінде жеке қарастырамыз. Бұл мәселе міндетті түрде шешілуі қажет. Біздің тараптан көмек болады. Дегенмен шаһарда кәсіпкерлер саны артқан. Былтырғы жылмен салыстырғанда шағын және орта бизнестің даму деңгейі 3,4%-ға өсті. Қаланың бөлшек сауда айналымының көлемі 107%-ды құрайды. Жиын соңында облыс әкімі қала басшылығының алдында бірқатар міндеттер қойып, әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерді жақсартуды тапсырды. Айжарқын Сесен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Республика бойынша жер қатынастары жөндегі басқармалардың ішінде қарағандылық мекемі сыбайла жемқорлықтың ең жоғарғы деңгейіне жеткен. Қаламызда кәсіпкерлердің 60% бизнесі тек сыбайла жемқорлық арқылы жүргізуге болатынына ашынуда. Бұл мәселелер қала әкімімен сыбайла жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі ұлттық бюроның облыстық департамент төрағасының кәсіпкерлермен кездесуінде айтылды. Қарағандылық кәсіпкерлер қала әкімімен кездесуде көптеген түйткілдерді атап өтті. Оның ішінде жер мәселелері көптеп ұшырасады. Бірнеше жыл бұрын әкімдік қаланың көркін бұзады деп дүңгіршектерді алғызып тастаған. Алайда сол дүңгіршектер қайтадан қойылып жатыр. Оған қоса әр ауданның қандай құрылыс жүргізілетін жайында жоспар жоқ. Оның кесірі құрылыс нысандары салатын кәсіпкерлерге тиетті жиынға қатысушылар. Өкінші қорай бізде әлігінгі үшін орыс айтқан кезде план детальный планировка дейді. Әрбір ауданның өзінің деталдық пландары жоқ, жоспарлары. Әлігінгі үшін. Соны мысал көп кәсіпкер нысан асалардың алдында білмейді. Өрде жер бос па, бос емес па. Сондықтан жаңағы соның бәрін қалыпқа келтіріп, уже бірнеше жыл бойы біз осы мәселе бойынша айтып келе жатырмыз, қалыпқа келсін деп. Өкінші қорай әлігінгі үшін қалыпқа қала бойынша әлі келген жоқ. Сарырқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі кәсіпкерлер арасында сауалнама жүргізген. Онда кәсіпкерлердің көпшілігі жер қатынастар басқармасының сыбайлас жемқорлыққа көбірек килігетіне дәлелдер келтірген. Облыс орталығында кәсіпкерлердің 60% сұрақтарға жауап беріп, мемлекеттік мекемелердің коррупциясы жұмыс істемейтініне наразылық білдіруде. Бәрінізді білесіздер, осында айтылғандай 60-70-80%, мүмкін 99% шығар. Бізде жемқорлық, тіпті кішкентай бір шенеунік қандай да бір құжаттарды рәсімдемей қояды. Жақында ғана жоғары сотта болдым. Оларда Қарағандыда жемқорлықтың бар екенін мойындап отыр. Әкімдік балабақша ашуға атсалысыңдар деп, мен балабақша салуға жерді сатып алғанмын. Сөйтсем, ол жер қызыл аймақ деп, онда ештеңе салуға болмайды екен. Мен қазір ол жердің тек салығын төлеп отырмын. Қойылған сұрақтарға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жауап беріп, кәсіпкерлердің мәселесін тиісті органдарға жүктейтінін мәлімдеді. Жобалау барысында детальдық жоспар және қызыл аймақ бойынша айтсақ, біз жылда ол мәселелерді кезегімен атқарып жатырмыз. Сұрыптау, Пришахтинск, Жаңа өзенде қаланың басты құрылысы бойынша жобалау детальдық жоспарлар бар. Бұл айтылғандарды сала мамандарымен бірлесе алдағы уақытта да қарастырамыз. Басқосу барысында мемлекеттік сатып алудағы келеңсіздіктерді айтылды. Кәсіпкерлер тиісті мекемемен келісіп, ол қаржыға орындау мүмкін болмаса да, ең арзан бағамен тендерді ұтып алады. Алайда мемлекеттік сатып алу кезіндегі бөлінген қаржының қалдығы бюджетке қайтадан қайтарылмайды. Жиынға қатысушылар Сарырқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі аясында тиісті органдарға қоғамдық бақылау жүргізіп, барлық жер жөніндегі сұрақтарды шешуге келісті. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шет ауданының орталығы Ақсу Айулы елді мекенінде дзюдодан республикалық турнир өтті. Онда 100-ден астам спортшы қатысты. Жарыс Қазақстанның спорт шебері Айдын Аманбаевтың атына ұйымдастырылды. Жарысқа 2003-2005 жылғы жас балуандар қатысты. Республикалық турнирде 46-73 келі аралығындағы жас дзюдошылар күресті. Күрес ер балалар және қыз балалар арасында өткізілді. Онда Ақмола облысы, Астана және Өзбекстаннан да спортшылар келіп, 6 салмақ бойынша сайысты. Жарысқа 12 команда қатысты. Қазақстаннан осы жерде ең мықты 57 қыздардың арасы отыр. Қазақстанда жас біз өспірім арасында 2-ші орын алған Косникова Валерия деп. Одан кейін 60 килограммда Қазақстаннан бірінші орын алған балалар Мұжақашев. Қазір 50-де күресіп бірінші орын алған, қазір 60-қа күресіп жатыр. 55-те 2-ші орын алып Сатан Ақтамберді деген күресіп жатыр. Мықты-мықты балуандар күресіп жатыр осында. Салмақтың дәрежелі арасы бар 46, 50, 55, 60, 66, 73, плюс 73 деген. Арнұр Ырысқыл 73 килограмм және одан жоғары салмақта күреседі. 5 жылдан бері күреспен айналысады. Бүгінде Шет ауданындағы спорт мектебінде дайындалады. Бұған дейін дзюдодан және қазақша күрестен спорт шеберлігіне кандидат атағын иеленген республикалық жарыстардың жүлдегері. Күреспен айналысқаныма 4-5 жылдай болып қалды. Осы бір жысымы Ақсу спорт мектебінде дайындаламын. Тренерім Жанпейіс Басылбек, АЖФ-тан тренер. Осы турнирға екінші қатарынан қатыстым, былтыр үшінші орын алғам. Қазақстанның спорт шебері Айдын Сатиялыұлы атындағы турнир алғаш аудан деңгейінде басталған. Біріншілік негізінен Айдынның достары және жақындарының бастамасымен ұйымдастырылып келеді. Бүгінде спорт ұйымдарынан қолдау тауып, 2 жылдан бері республика деңгейінде өткізілуде.
Жарыс өз деңгейінде жақсы өткізіліп жатыр. Енді осы жарысымыз жылдан жылға осылайынан жалғасын тауып, халықаралық дәрежедегі турнирге айналып, осы Ақсуайлы шет ауданының әкімдігіне және де осы достарына рахмет, осындай үй ішіне туған туыстарына барлығына рахмет айтамыз. Осы турниріміз жалғасын таба берсін деген ниеттеміз. Жарыс жеңімпаздары еліміздің спорт шеберлігіне кандидат атағын иеленді. Оларға алғыс хат, кубоктар тапсырылды. Өз кезегінде демеушілер татамиде жақсы өнер көрсеткендерге арнайы сыйлықтар табыстады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.